Сәлем достар, бүгін мен сіздермен випапай тортының рецепті білен бөлісемін. Мен випапайдың сыртын осындай қылып сәндедім. Оның үшін бізге қажет болады сары май, бір қазастан шоколад, ұн, какао, жұмыртқа, құмшекер. Алдымен құрық ингредиенттерімізді бір-бірімен жақсылап араластырып аламыз. Какао, разлық лител, ұнды. Бір таза үлкен ыдысымызға 6 жұмыртқамызды салып, азырақ көпіруді бастаған соң, бір бокал құмшекерімізді аз-аздан 3-ке 4-ке бөліп салып, миксердің көмегімен осылай аппақ болғанша көпіртіреміз. Жұмыртқамызды көпіртіріп алғанымызша, мына жақта микроволновкаға шоколадымыз бен сары майымызды ерітіп, сәл суыған соң, жұмыртқамыздың үстіне салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Сонымен араластырылған ингредиентімізге енді ұнымызды, какаомыз, разрыхліктен үшеуін салынғанды 2-ге бөліп, жартысыны алдын ала салып, жақсылап араластырып аламыз. Ал қалған жартысында ситаның көмегімен өткізіп, бәрін жақсылап миксердің көмегімен араластырып аламыз. Біздің қамырымыздың қоюлығы осындай болу керек. Алдын ала кесіп дайындалып алған палгаларымызға жақсылап бөліп, әдемілеп жайып шығамыз. Осылай дайын болған қамырымызды енді асел пешіміздің 180 градусында 10 минут көлемінде пісіріп аламыз. Ал піскен тесталарымызды енді жақсылап суығанша күтіп, суығандан соң ғана пергамент қағазымыздан ажыратып аламыз да, сосын 4 пішек жандарын өзімізге керектіше қылып тегістеп шығамыз. Ал енді таптаза құрғақ ыдысымызға сливкемізді құйып, жақсылап көпіртуді бастаймыз. Оған мен 7 қасық сахарный пудра қостым. Сливкемізді көпіртіп болғандан соң, творожный сырымызды да қосамыз. Творожный сырдан мен 4 қасықтан толтырып салдым. Сонымен миксердің көмегімен өзімізге керекті масса хасыл болғанша жақсылап миксерлейміз. Креміміз дайын болғанда осылай аударсаңыз да төгілмейді, миксеріңіздің ізі қаладыған дәрежеде қою болу керек. Ал енді пісіп дайын болып сауылған кождарымызға кремдерімізді жақсылап жағуды бастаймыз. Үстіне біртіндеп кождарымызды қойып, кремдерімізді жағып, торттарымызды тере бастаймыз. Торттарымызға кремдерін жағып, холодильникке салып қоямыз. Ал бір жақта мен басқаттан крем дайындауды бастадым. Безекке. Бұл кремді мен бетіне безеуге пайдалану үшін дайындап жатырмын. Болғанда сливкеміз, творожный сырымыз, сахарный пудраны біргелікте салып, крем дайындадым. Ақ кремнің аздау бөлігіні бетіне жазу үшін алып қалдым, ал қалғанына оранжевый түс қостым. Холодильникте 2 сағат тұрып, кремдері қатқан тортымызды шығарып, қазір дайындап алған оранжевый түстегі кремімізді үстіне жағып шығамыз. Әдемілеп жағып, сосын сәндеуді бастаймыз. Әркім қалағанша сәндесе болады. Менің қызым 1 жасқа толып жатқандықтан 1 жас тай-тай деп тұсаукесерді істеп жатқандықтан тай-тай деген жазуларды жазып пайдаландым. Ал сіздер де өзіңіз қалағаныңызша жазсаңыздар болады. Меніңке үлкен семьяға үлкен торт істедім. Қаласаңыздар кішілеу размерде істесеңіздер де болады.
Kremde жазудан алдын осылай зубочистка көмегі менен бастырып жазып аламын, сосын кремде үстінен бастырып шығамын. Жазулар әдемі жазылып шығу үшін. Сіздер де өздеріңіздің бала-шағаңыздың туған күндерінде жасап, балдарыңызды қуантсаңыздар болады. Канал ұнаған болса лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар, достар. Ас болсын.